бак ауылдан калага киргенче эки жерге радар коюп койгон бар го э. Штрафтың бәрі үйге келіп отырғой бар го. Белгі жоқ болды? Белгі жоқ қойын, азандап тұрады да, қол мен ұстап алады да, кез келген жерге қоя береді оны. Мәссаған. Мына ауылға кіре беріс жерге қояйын деп отыр енді. Онда қиын болады екен. Бүкіл таксовать етіп таққан балашаған нәпақасын апарып штрафқа төлей береміз, төлей береміз. Болды, басқа ештеңе жоқ. О, мырзакең деген қалай? Ассалаумалейкум. Қалайсыз мырзаке, жақсысыз ба? Жақсыңдар ма? Қайсың? Қалаға? Мен сәкен кезегі. Қызды апартыш? Апарт қалаға. Нұрхат Паша бар ғой? Аха. Сойын апартыш. Жақсы. Жүр, отыра қашылды. Шоғыла, жақсы жетпеңдер. Рахмет. Ана сағырышпен қосылып, қаланы аралап кеттіңдер. Арық-сарық дегендерін күндіз барыңдар. Жарай ма? Сен бер тұрсаңшы, жүрет мырзаке. Жақсы жетпеңдер. Жақсы, жолдарыңыз болсын. Үйге дейін жетсіз ғой. Жақсы, үйге дейін. Ал. Шоғыла, звондаймын, шоғыла. Қаңғырып кетпе, шоғыла. Өзіңіздің машинаңызға не қалды? Бұзылып қалды ма бір жері? Жоғай, мені ғана қаладан жездем бар еді ғой, жан. Бизнесмен. Дәл өзі. Сол звондап қалды, балыққа апарып кеш деп. Балыққа кетіп бара жатырсыздар ма енді ақ жер? Балыққа баратын боп. Енді қармақ ештеңелеріңіз жоқ қой, немен бармақсыздар? О да бәрі бар. Астағфиралла. Е, мына жан ба? Танымай қалдыңдар ма әлі? Қайсыңдар е? Саламатсыз ба? Жандарың қалмады ғой. Жоқ, қалған маған. Кеттік. Қайда? Көлге. Ой, шайпай, шабалаққа тамақ маған үйге барып. Ой, көлде барсы да балық. Соны шайпай қыламыз, соны тамақ қыламыз. Барына бар ғой еді, балық түсе ме, түспей ма, құдай. Көп сөз ғой. Машинамды осы жерге қалдырасыз ма? Осы жерге қалдыр, біз кеттік. Асықпыз. Жақсы. Жылдам жылдам барайық ертерек. Е, онда. Апарып тастайсаңшы машинаны жаққа. Ой, қалдырмай ақ қояйын. Бұл, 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 бұл. Жарайды мырзаке, бол. Жақсы болып қайтыңыздар. Ой, жездеке. Машинаны ауыстырып тастағансыз ба? Е, біз машина көп қой. Бір төмен, бір жоғары, бір төмен, бір жоғары дегендей. Қалай е сіздерге рахат е? Осы жерлердің бәріне бір ғой бір андай туристер келетін қалып бір фестивальдар жасаса болады ғой. Қарашы анау жерлерге бір тарихи кинолар түсірсе. Мен шақырсам ойнаймын ғой. Ханның рөлін беріп қойса маған. Ей, ананың басын алыңдар десе. Ей, құлдарым, баклашкамен су алып кел десең. Сол кезде баклашка бар жағдай. Бірақ оның бәрін істейтін адам, ойлайтын адам қайда жоқ қой. Жоқ. Қателесіз жездеке? Бар. Қанша бір екі үш жыл болды ғой уже. Ой, бұл жерде жаңа көрдіңіз ғой қызғалдақтар. Иә. Yeah. Қызғалдақ деген фестиваль. Өте ма? Табиғат аясындағы демалыс аймақ деген сияқты фестивальдер жыл сайын өтіп жатыр. Онда жақсы екен. Ой, уайымдамаңыз, сіз сияқты елді ойлайтын азаматтар бар екен жездеке. Көбейген жақсы. Болған жақсы. Сөйтіп мен сіз джиппен келе ма десем, машина ауыстырып жүрсіз. Джипті саттық қой. Е? Ат жібердік қой депті. Кетті ғой кедедің жағына. Кредиттің бәрін жаптық. Әйтеуір. Жылап жатсыз ба не? Жыламаңыз, темірге бола жылап. Ой, жылаған несіз? Көзіме шаң кіріп кетті ауылдарың шаңы. Бірақ ана машинаға жыласаң болады. Жарасады ол машинаға. Джип мықты ғой бәрібір. Ой, зор еді ғой ол. Әйтеуір кредит кредиттерін бәрін жауып алса дұрыс болыпты да. Бәрін құтылдық, құдайға шүкір жаптық, жаптық. Бәрі аман есен. Мынаға ақша қалдыңыздар? Бұл өзімдікі ғой бұл да. Өзіңіздікі ма? Иә. Ой, фирмай мықты кесті е. Анан кредиттер жауап сразынан алып алыңыз. Сразы болсын. Германия сияқты сізде аяққа тез тұрып алады екенсіз соғыстан кейін. Бұл да кредит қой. Қойшы. Бұл да кредит. Ой, сізді. Әпкем екеуміз қайтпайды екенсіздер кредиттен. Енді керек болғасын. Бұл да мықты бірақ. А? Бұл да мықты. Мықты ғой бұл. Джиптен жақсы ма сонда? Джиптен енді қатты жақсы емес, бірақ жақсы былай. Биіктеу да джип бәрібір. Ой, қойыңызшы. Біз бұндай машиналар бізге арман ғой. Ой, сіздер бұны мен сенбейсіздер. Болады, болады, бәрі болады, құдай қаласа. Кеттік мұнда? Қайда? Күн көтерілмей барайық көлге. Көлің тұрған жоқ па мына жақта? Бұл жақта аулаға болмайды. Бұл национальный парктің территориясы ғой, запрет қой бұл. Территориясы болса не болды? Ар жағымен барсаң бар ғой. Ол жақтың суы таяз, балығы аз. Бара берейік мына жақтан. Ой, болмайды деп мына жақтан. Сен бір танысың бар емес пе, достар?
Ой, охранник таныс болғанда таныс емес. Ол охранник қатал ол. Таныс паныс жүрмейді ол охранникке. Сөйлесейік. Кірейік, ақыр келгеннен кейін демалуға келгеннен кейін демалайық дедің арман. Ей, не решаемый вопрос не бывает дейді. Кеттік жүр. Алған суыңды. Бара көреміз. Сөйлесеміз барып. Кіргізей ма, кіргізбей ма? Мінез жаман еді ол охранниктің ше. Бірдеңе қыларымыз. Қойшы, ойындамақ. Шығыла, Төреғалидің біздің қалаға келіп, мен жұтқан ауаны жұтып жүргене әлі де сене алар емеспін. Енді оны тауып, міндет түрде кездесу керек. Мен жұтқан ауа дегеніңіз? Шығыла, адам демалғанда оттекті сіңіріп көмір қышқыл газын шығармай ма? Сол көмір қышқыл газы ауаның құрамында қалады. Демек, бір күндері мен шығарған көмір қышқыл газын Төреғалидің өзі жұтып тұруы мүмкін. Немесе, Төреғалидің шығарған көмір қышқыл газын менің де күндердің бір күнінде жұтуым әбден мүмкін. Онда аузыңды ашып қаттырақ деймін. Мынаның бәрі Төреғалиға жазған хаттарың ба? Жоға. Жартысы 5-ші және 8-ші сынып аралығында жазған хаттарым. Қайрат Нұртасқа. Содан кейін ойландым, көрдім. Қайрат екеуміздің мінезіміз мүлде әртүрлі. Сондықтан Төрешке көштім. Мынаның бәрін атаңнан көріп қоймай ма? Не, олардың менде шаруасы жоқ. Азанда кетеді, кешке келеді, күндіз түні жұмыста. Мен әлі кішкентай қыз сияқты көреді. Бұларды жазып жатсың, бірақ неге жібермейсің? Шығыла, мен бұл хаттарды Төрештің өз қолына өзім беретін сәтті күтіп жүрмін. Менің ойымша сол сәт туған сияқты. Мен оны табамын, кездесемін, қолына бұл хаттарды беремін. Ол оны оқиды. Сосын түсінетін ағыз махаббаттың не екенін. Сосын? Сосын не болады? Сосын, сосын. Үйленеміз Төреш екеміз? Солай ма? Ал тойды қашанға белгілеп жатсыңдар? Оны атам шешеді. Төреғалидің әкесі ме? Төрелі аға ма? Арманы зор екен. Біз әйтеуір қонақтардың тізімінде бармыз ба? Шығыла. Нанғараш. Мынау сенің ауылыңның маңындағы көл емес пе? Иә, мынау біздің көл ғой. Басынан қош, видеоны аты қалай? Қорықшылар көлде демалушылардың көлігін өртеп жіберіпті деп салып қойыпты сайтқа. Мынау жаңа берген аға ғой. Мынау сенің әкеңнің даусы ғой. Иә, әкем. Қазір мен әкеме сондайын. Әкем телефонын алар емес. Шығыла, анаңа звондасай. Иә, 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 дұрыс айтасың. Алло, анашым, не болып жатыр өзі? Әкеме звондап хабарын біле алмадым. Қашан? Онда мен үйге қайта берейін бе? Онда бүгін Сағыныштың үйінде қалсам болады ғой. Жарайды, анашым. Сау болыңыз. Не дейді Шығыла? Бәрі дұрыс па екен? Иә. Ата-анаң менімен қалуға рұқсат берді ме? Рұқсат берді. Жақсы болды онда. Әкемдердің видеосы сайттарға шығып кетті. Не деп түсінді?
Жаршы кезет деген сайт Қорықшы көлге демалуға келген туристердің көлігін отқа орандырды деп видеон салып қойыпты. Ал Гүл деген сайт көлік өртеген қылмыскер құрықталды депті. Ал керісінше Өңір жаңалықтар деген сайт заңды белден басқан браконьерлерді тоқтатпақ болған Қорықшы көлік өртеді деп айыпталуда. Мәссаған. Қалай? Әдемі оқып тұрмын ба? Ренжіме, 10-шы сынып оқитын қыз емес, 10 жылдық кездесуге баратын келіншек сияқты болып қалдым. Ой, сендер ауылдың қыздары не білесіңдер? Кел, одан да мен сені әдемі қылып бояндырып берейін. Жоқ, керек емес. Кел, жоқ. Әдемі қылып бояндырып беремін. Білесің бе? Төрешінің жанында Ернар Айдар болады. Кел. Кел. Ассалам. Алейкум ассалам. Отыр. Так, Жанбырза. Сіз сонда көлікті Қорықшы өртеді деп тұрсыз ғой, ә? Әрине Қорықшы өртеді. Неге олай ойлайсыз? Ол менен өш алғысы келді. Мен мойындайым. Кірме деген жерге кіріп кеттім. Итеріп жібердім. Балағаттадым. Соған бола көлікті өртеу керек па? Сіз мүмкін оның алдында басқа біреулермен конфликтке келген шығарсыз. Көлікті солар өртеуі де мүмкін ғой. Жоқ, жоқ, жоқ. Мен ешкіммен конфликт жасаған жоқпын, мен сол Қорықшымен конфликт жасадым болды. Жарайды. Маған толық оқиға қалай болды, соның бәрін айтып беріңізші. Басынан бастап па? Басынан бастап. Жарайды, айтсам айтайын. Біз Мырзахан екеуміз таңғы 9:00-да көлікке мініп көлге қарай бет алдық. Ешкім жоқ па деп? Рас. Ирбам айтып қалса. Көрікші. Рұқсат жүгірген ба айтты? Жүгірген ба айтып тұр ғой, не істейміз енді? Білмеймін. Қайда саламыз ба? Ей, малдар. Қай жерге барасыңдар? Ассалаумағалейкум. Бұл малыңыз не көгі? Ей, мал болмасаңдар мынау рұқсатсыз кіруге болмайды деген неге оқымайсыңдар? Біз кірейін деп жатқан жоқпыз ғой. Ей, қоршақ қойған жерге мал да кірмейді ғой. Дұрыс қой, біз кірейін деп жатқан жоқпыз ғой. Тіліңізді тартып сөйлесеңізші, ұят болады ғой. Жай айтқанға түсінбей жатсыңдар ғой өздерің. Ой, жай айтқанды, жай айтқан жоқсыз ғой сіз. Бірден мал. Ой, беретіндерің бар ма? Беріңдер. Болмаса қайқайыңдар. Қанша? 100 мың. 100 мың мынаған кіргенге? Ол сізден ақша сұрады ма? Иә. Сұрады. Әбден ана жерге дәнігі болған заңсыз байларды кіргізіп, ақшасын алып, шетелдіктерді кіргізген. Соған дәнігі болған менен де сұрады. Сосын мен де ондай ақша жоқ екенін айттым, мен бере алмайтынымды айттым. Ол боқтады мені. Сосын мен қарап тұрам ба? Мен де мә дедім, итеріп жібердім. Білесің, өзіңді сезіп отқан шығарсыз өзіңізде. Қандай танымал бар ғой сондай боғауыз сөз. Отыз сом мен боқтады, мен де қарап тұрамадым. Е, 100 мың жоқ па? Қай-қай бар бе? Е, не айтпысың сен, е? Е, а? Білгеніңді істеп ал, естің ба? Ата-бабаңнан қалған көл емес сенің. Аулайым дедім ба? Аулайым мен бүгін. Мырзахан, аш анау. Жылдам ара аш. Барса ей мұны. Бұл жерге барайық. Багаждан нені ал, қармақтарды ал. Машина тастап кетеміз бе? Тастап кетпеген, қалдырған сабап кетпейсің ғой. Ала көрсей. Арада бір-екі сағаттай уақыт өтті. Күнде ысып кетті. Сосын Мырзаханға айттым, машинадан барып шатырдап кеш деп. Мырзахан деп.
Машинадан сонжик тап келиш. Сонжиктин дагы чийтин адамда нерселер бар. Окей. Я. Багажды тур. Чай, чай. Бір кезде Мырзаханның жан дауысы шықты. Артынан жүгіріп барсам, машинаны өртеніп жатыр. Өлді! Жай! Машина өртер! Жап! Машина! Жап! Жап болсын! Машина өртеніп атыр! Сен машина өртеніп атыр! Адақсы машина өртеніп атыр! Не? Мен машина өртеніп атыр! Өшін! Өшін! Кім өртеніп атыр? Кім өртеніп атыр? Кемірден жаның артықма! Ой! Ей, бұлсы! Бұл саған сыйлайыңыз деп атырыз қолмыз! Кімге? Саған! Ой, атам! Өшер! Өшер жәйсе! Өздеріңіз әлі Мырзаханды түсіріп алған видеосынан көрдіңіздер. Көліктің қасында барса ма, жақы қорықшы бізді көрдіңді қашып баратыр. Енді осына кім өртеген белгілі ғой енді. Жарайды. Түсінікті. Боссыз. Шығыла, бұнда да жоқ. Жүрші анақтан қарап келек. Кет! Қараш, кеше пошарелаған болатын, бәркте болам деп. Апай, кешіріңіз, сіз Төреғали Төреәліні осы маңайда көрмедіңіз бе? Үшінмен бір түрлі өптірген жоқ па? Ту, шығыла. Қайта дем болып тұрсың. Тек анау мұрның асырға жетіспей тұрғаны. Құш. Сағыныш. Сағыныш деп атама деп қанша айттым мені көшеде? Сағыныша де, сағыныша. Жарайды, сағыныша. Жерші мұнағым некші? Немене бала бұқ кеттің ба? Болды біз енді бала емеспіз. Онда өзім мінемін. Мен бір төңіске шығып, дүрбіс алып отырғам. Кенет менің территориямда бір машинаны байқап қалдым. Қасында екі адам төбелесіп жатыр екен. Бұл не қылған төбелес деп ойлап, машинама мініп, солай тарттым. Мен жетем дегенше, олар төбелестерін тоқтатып, машиналарына мініп, бірі ауылға, бірі көлге қарай кетті. Ассалаумағалейкум аға. Алейкум. Жайша тоқтаттың ба? Жайша болғанда, рұқсатсыз тыйым салынған жер ғой бұл аға. Кіруге болмайды. Тыйым салынғанда мен сонда тыйым сұрап тұрсың ба менен? Жоқ, құдай сақтасын. Ақша деп емес, табиғат қорғап жүрген жандармыз. Табиғатты қорғап? Сонда біздің 3-4 балығымыздан табиғат қорғалмай қала ма, сонда не? Аш есті кім бауырым. Жоқ, рұқсат жоқ аға. Ашай, ашай. Көп сөйлермеш, аш. Тыйым салынған жер болмайды аға. Ашай. Ашай. Болмайды деп атып қойды. Аш деп тұрмыз аға. Құртып жүрем, білесің ба сен мені? Кім екен білесің ба? Аш давай. Болмайды. Бұл.
жаңа берген сақтаған өз жауабында сізді итеріп құлатқанын айтты. Сол қаншалықты рас? Жоқ, мен итеріп құлата алады деп ойлайсыз ба? Сен итеріп құлатпақты ойлап оны боқтапсың ғой? Құреке, мен адам баласын балағаттамайтын адаммын. Жарайды, ары қарай не болды? Машинамның от алмай қалған аккумулятордан екен. Үйде Тегелинский аккумуляторым бар тұғын, салуға қимай жүрген. Тегелинский аккумуляторлары мықты? Иә, соны салуға қимай жүрген. Үй ауылға барып келем дегенше, 1-2 сағат өтіп кетті аккумуляторды алып келем дегенше. Бағанағы наглыйдың нөмірін жазып алып, айыппұл салайын деп көлге қарай кеттім. Солар. Қырсыққанда жете бере машинаның суы қайнап кетті. Сосын машинаны тастап көлге жаяу бардым. Барсам, машина өртеніп жатыр. Қалай өртенді, неден өртенді білмеймін. Лапылдап жанып жатыр, құреке. Жарайды. Көлік иесін көрген кезде неге қаштыңыз? Құреке, мен қашпадым. Өтірік айтпаңыз. Видеода жазылды қашып бара жатқаныңыз. Ол видео жазылған, мен сізге айтайын. Мен машинама қарай жүгіріп бара жатқам. Машинамда күрек пен шелек бар тұғын. Осы баяғыда қора өртенген кезде шелек пен су тасып, күрек пен топырақ лақтырып өшіріп алғанбыз. Қораның өртенгенінен бар ғой, құреке. Машинаның өртенгені жаман болады екен. Жарайды, түсінікті. Сіздің ойыңызша, иә? Yeah? Сол көлікті кім өртетті деп ойлайсыз? Құреке, шынымды айтам. Өртеген мен емес. Сол ана төбелескен адам қайтып келіп өртеді ау деймін. Осыны ойланып көріңіз. Шығыла! Қыра! Қыра! Төреғали Төрәлі тікелей эфирге шығып жатыр инстаграмда. Оны не жаңалық? Бір Евровидениеге шығып жатқандай халығын не? Жаңалық болғанда қандай жаңалық? Қыра! Төреғали Төрәлі ресторанда отыр. Дәл осы ресторанды біз тез арада табуымыз керек. Тез арада. Апай, кешіріңіз. Апай? Апай, кешіріңіз. Сіз оны ресторанның қай ресторан екен білмейсіз бе? Бұл ресторан емес қой. Бұл біздің әлгі анау Қайрат Нұртас қой. Апай, бұл Төреғали. Мен сұрап тұрғаным, осы Төреғали отырған ресторан қайсы екен білесіз бе? Әй, Қайрат Нұртас деймін бұл. Жақсы, рахмет. Шырсей. Сағыныш! Сағыныш! Саған концерт емес. Бұл колонкадан шығып жатқан өлең. Қайтайықшы. Мен сәлем деп едім. Сен қалай деп жүрсің? Алло, жақсы, қажетім. Қажетім. Ассалаумалейкум. Кел, отыр. Тергеуді сен жүргізе бір. Бұл? Қалаға шақырып жатыр мені. Әк. Мырзахан. Күдікті қорықшы Уәлихан Қалиевтің айтуынша, оқиға болардың алдында
жаңа берген сақтағанып пен белгісіз біреудің арасында төбелес болыпты. Сол рас па? Төбелес, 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 кіммен төбелес? Ей, жоқ ей. Ой, оның айтып отқаны мынау ғой. Ей, оны мен қыласыз? Ақай, бәсі бен танысы ма? Төрі таныс? Пісте! Қазанбас! Қалай, қояқ, премдер ұмыттың ба? Нандайдан білесің ба? Астынан жіберетін дем қолдан? Сен де көкіретін күн бар екен ғой? Сен қойын өсіп кеттің ғой? Сен соғы қап кеттің ба сені? Сен де! Қорқшының алыстан көріп, төбелесі деп айтып отқаны осы шығар. Сосын не болды? Сосын? Сосын жағы Бақай ауылға кетті. Біз балыққа кеттік. Артымызды бір уақытта жағы Қорқшы Уәлихан құп көп тоқтатып алды. Ассаламу алейкум. Я, жігіттер. Рұқсатсыз қайда кіріп баратсыңдар? Рұқсатты беретін өзіңіз. Бір рұқсатыңыз беріңіз, бір кіріп кетейік. Ақшасын төле де, рұқсатыңды ала бер. Қанша? 100 000. Не? Ойбай, 100 000 қымбат емес па? Сүрікті? Базар ма не саған, а? Осы табиғатты оп малатын жүрсің да жерде. Жоқ енді аға, шынына келетін болсақ мен тегін ақ кірем. Мен неғымай қойын, сіз неғымай қойыңыз. Көрейік. Көр. Не ағанда мен не қылам? Қайта-қайта не қылам? Ұқтың ба? Бол. Не аса не қылай онда? Кеттік онда біз. Кеттік онда жаған. Сәл шетке қашыңыз. Демек Қорқшының ақша сұрағаны рас болды ғой? Рас, рас. Жезеңіздің оңырғаны рас па? Жанның оны итеріп құлатқаны рас па деймін? Жоқ, Қорқшыға ешкім тиіскен жоқ. Кездеңіз оны итеріп құлаттым дейді. Жарайды, сосын не болды? Сосын қалған өздеріңіз білесіздер ғой. Машинаны қойып балыққа кеттік. Сәлеметсіздер ме қыздар? Сәлеметсіз бе? Төреғали, Төреәлі осында ма? Болған жарты сағат бұрын кетіп қалды. Қайда кетіп қалды? Тамақтанып кетіп қалды. Онда Төреғали, Төреәлі қандай тағамға тапсырыс берді, бізге де соны әкеліңізші. Жарайды, сіздер отыра тұрыңыздар. Төреғали тапсырыс берген тағамды сіздерге міндетті түрде дайындап береді. Сағыныш, саған бірдеме айтайын ба? Сағыныш, сағыныш. Сағыныша деп ата дедім ғой. Жарайды, жарайды. Сағыныша. Қысқасы, сенің мына жүрсің жарамайды. Өзің жап жассың. Тағы болмайтын сағымның артынан қуып жүрсің. Арман қайда, мақсат қайда? Кездеспеген, танымаған адамға сонша есен танып берілуге бола ма екен? Біреу естісе ұят қой. Ол болмайтын сағым емес, шұғыла. Түсініш? Ол реальный нәрсе. Қайдан білесің? Бәлкім ол да мені ұнатып қалар. Сен сияқты мыңдаған қыз бар, және сен олардан дымды артық емессің. Одан да намысыңды биік ұстап, біліміңді, ойыңды тереңдетпесең, 20 емес, 200 метр хат жазсаң да Төреғали саған қарамайды. Қарамайды ғой? Қарамайды. Неге қарамайды? Қарайды. Асларыңыз дәмді болсын қыздар. Меніңше мына Бақайды табу керек. Бар жұмбақ осы да секілді. Мынаны тапсақ, барлық мәселе шешілейін деп тұр. Ол кеше үйінен шықпай тұрып үйге оралмады. Еш жерде хабар жоқ дейді. Рұқсат беріңдер ме? Берілді. Соны қалайда болса табу керек.
Экспертизаның қорытындылары ертең келеді. Так, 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 так. Ертең болса, тіптім жақсы. Сен де осы жүрек бар ма өзі? Өміріңде ешқашан ешкімге де ғашық болып көрмегенсің. Менің әркімге бір ғашық бола беретін көп жүрегім жоқ. Мен тек маңдайыма жазылған адамға ғана арнасам деген бар махаббатым. Ал қазір біздің басты мәселе ол сабақ болу керек. Мә, менің мынандай уақытта көшеде жүргенімді білсе әкем өлтіретін шығар. Ой, шығыла. Мырзахан ағаның сенсіз ақ өртенген көліктің мәселесімен басы қатып жүр. Ал сенің өртенген сезіммен басың қатып жүр. Шығыла. Негізі бағана сен айтқан сөздерің маған қатты ауыр тиді. Бәлкім сенікте дұрыс шығар. Мен кім, Төреғали кім? Мен оған енді хат жазбаймын деп шештім. Мен енді тек Димаш Құдайбергеновке ғашық болып, хаттарымды тек соған ғана арнаймын. Қыздар қайда барасыңдар? Біз автобус күтіп тұрмыз. Автобус тоқтап қалды ғой. Отырыңдар, апарып тастаймыз. Жоқ, рахмет. Біз жайлап кете береміз. Қорықпаңдар, отырыңдар. Түнде жүруге болмайды ғой сендерге. Төреғали аға, бұл сіз бе? Иә. Менің қарындасыммен жасты екенсіңдер. Сендерге бір ауыз ағалық ақылымды айтайын. Сендер болашақ бір-бір үйдің анасысыңдар. Сендер болашақ ұлтты тәрбиелейтін, болашақ ұрпақты тәрбиелейтін жансыңдар. Сендер ата-ананың ұятысыңдар. Сондықтан өздеріңе лайықты іспен айналысыңдар, жарай ма? Аға, біз осы жерден түсіп қалсақ па? Осы жерден түсесіңдер ме? Міне, мына жер. Төреғали аға, сізбен селфи жасауға бола ма? Әкеле ғой. Рахмет сізге үлкен. Рахмет. Үйге сәлем айтыңдар. Иә, рахмет. Абайлап жүріңдер, түнде жүрмеңдер. Ай-ай-ай. Бәріңді мына жинап отырған себебім экспертизаның қорытындысы келді. Енді соған сәйкес, мына істі сотқа жеткізбей, осы арадан бәріміз тарқайтын секілдіміз. Дұрыс, е? Дұрыс. Қалай дұрыс? Дағанса барамыз. Қызық болды, дағанса барамыз. Сабыр сақтаңыз. Сабыр сақтаңыз. Берш. Мынаны білесіздер ме? Не ол? Флешка. Сіздің көлігіңіздегі бейне бақылаудың жанбай қалған флешкасы. Бұл флешкада соңғы түсірілген видеолардың бәрі жазылып қалған. Қой? Көлікті өртеген бақай да емес. Қорықшы да емес. Кім енді, кім? Кім? Оған себеп мынау. Зажигалка. Қалай бұл күн әлі болады? Өз өзін өртемейді ғой. Сіз темекі шегесіз бе? Шегем. Сол темекіңізді шегіп, мына зажигалканы көліктің панеліне қойғасыз. Мына зажигалка күнге қызып жарылған. Көлік содан өртенген. Мәссаған. Өзіңіз кінәлі болып тұрсыз ба сонда? Қалай? Арызыңызды аласыз ба? Енді. Ана флешкада өзі өртенген бәрі тұр ма? Көремін десеңіздер мені, бәрі компьютерде тұр. Онда алады ғой арызды. Аламын ба? Өзіңіз соттамайын дерсіз, аласыз ғой. Ойлаңыз, өз еркіңіз. Аламын да енді, не істеймін алмағанда енді. Алсаңыздар, онда боссыздар.